Жақында бір жігіт әңгімелесіп отырып, пәленші той қыпты естің бе деді. Естім дедім. Менен қарыз сұрап кепті деді. Бердің бе дедім. Берген жоқпын деді. Неге дедім. Осынша жасқа келіп тұрып, бір 100,000 теңге жинамаған адам, адам ба деді. Ох дедім мен. Баласы өсіп атыр, қызы өсіп атыр, той қылатынын білетін адам, бір 100,000 теңге жинамаған адам, адам ба деді. Айтам, адам дедім. Сен білесің бе дедім, дүниеде ең кедей адам кім болған? Сен білесің бе дедім? Жоқ деді. Дүниеде ең кедей кім болған? Кім айтады? Кім? Иса алейхиссалам болған. Рухулла болған. Рухулла, Аллахтың рухы Иса алейхиссалам дүниедегі ең кем баған адам болған. Мен айтам, сен не сүре білесің дедім. Мен бір 3 сүре білемін деді. Міне сен таза адам емессің деді. Міне сен адам емессің деді. 3 сүре білемін деп отырсың сен. Оны да ұялғаның ана өлгенге барғанда ұялып қалмау үшін жаттабаған шығарсың десе мына дейді. Ағайындармен күлетін әңгіме айтып отқан жоқпын. Бұл әрбірімізге әсер ететін әңгіме айтып отырмын сіздерге мен.